Армыстар қадырменді көрмендер, эфирде қоғамдағы түйткілді мәселелерді ел назарына жеткізетін мезгіл хабары. Және оның кезекті жүргізушісі мен Айгүл Мырзағалиқызы. Кітап сарқылмас қазына таусылмас байлық. Күні кеше, яғни 2 сәуір күні халықаралық балалар әдебиеті күні аталып өтілді. Ол 1956 жылдан бастап, халықаралық кеңестің шешімімен жыл сайын дат жазушысы Ганс Христиан Андерсеннің туған күніне орай мерекеленеді. Біз бүгін қалалық балалар және жасөспірімдер кітапханасының қызметкері Зәуреш Жіпекенова мен өңірдегі балалар әдебиетінің дамуы жайында сұхбаттасамыз. Зәуреш Мәжитқызы, сәлеметсіз бе? Алғашқы сауалымыз. Қалалық балалар кітапханасында бүгінде қанша кітап қоры бар? Және ол қалай толғып отырады? Балалар және жасөспірімдер кітапхананың қоры 26 мың дана. Оның ішінде 9 мыңға жуығы қазақ тілінде. 6200 дана балаларға арналған әдебиеттер. Кітап қоры бізде оқырмандардың сұранысына сай толықтырылып отырады. Қалалық бюджеттен жылына 250 мың теңге бөлінеді кітап қорын толықтырып отыру үшін. Және мемлекеттік тапсырыс бойынша кітаптар түседі. Бүгінгі балалардың кітапқа деген қызығушылығы қандай? Оқуға ниеті бар бала бар ма қазір? Енді қазір 21-ші ғасыр, енді компьютердің дәуірі болғанымен де әрбір рухани азық аламын деген бала әрине оның орнына кітапханамызға келеді. Мен айтар едім, алдыңғы 2 жылдармен салыстырғанда қазір жылына кітап оқырмандардың кітапханаға келу саны көп. Алдыңғы жылдары 3800 болса, қазір 4300-ға жуық оқырмандар келеді жылына кітапханаға. Мектеп оқушыларын кітапханаға тарту мақсатында не істейсіздер? Қандай шара ұйымдастырасыздар? Мектеп осы кітапханада өтетін іс-шаралардың бәрі осы оқырмандарды кітапханаға тарту біздің мақсатымыз. Насихаттау, ақпарат беру, үлкен-үлкен іс-шаралар өтеді. Және балалар кітапханасы болғандықтан балалар өте қызығушылық танытады. Іс-шараларға олар өздері қатысады бізбен бірге. Ертегідегі кейіпкерлердің рөлін сомдайды. Міне қазір өздеріңіз жақсы білесіздер, балалар апталығы жүріп жатыр. Соған орай балалар әдебиетінің классигі Бердібек Соқпақбаевтың 95 жылдығына орай біз сол Бердібек Соқпақбаевтың шығармаларынан кітап мерекесі өтіп жатыр. 5 сәуір күні өздері балалар сүйіп көріп жүрген «Менің атым Қожа» фильмінен әдеби кеш өтпек. Ондағы Қожа мен Жантастың рөлін балалар өздері сомдап, өздері ойнайды. Сол оқырмандардың қатысуымен өтеді әдеби кеш. Осы тұста өңір жазушылары арасында балалар тақырыбында қалам тербейтін қандай ақын жазушылар бар. Бір сөзбен айтқанда, балалар әдебиетінің бүгінгі жай-күйі қандай? Енді жергілікті ақын жазушыларды айтатын болсақ, балаларға қалам тартып жазып жүрген ақын жазушыларымыз Қайырбай Төреғожа, Серік Жетпісқалиев, Сайлау Көшкөнілі, тағы басқа. Және біз енді өзімізді кітапхана 2016 балаларға базарлық деген осы ақын жазушылардың кітаптасы. Әр уақытта, әр неге тақырыпқа байланысты жазған жинақтарын топтастырып, кітапхана қызметкерлері кітап шығардық 2016 жылы балаларға базарлық ақын жазушылары көкше жеріне. Талай оқырманмен талай кітапты көз алдынан өткізген тәжірибелі кітапханашы ретінде бүгінгі балаларды кітап оқуға баулу үшін не істемек керек деп ойлайсыз? Біз енді жоғарыда айтып өткендей іс-шаралар арқылы бұл балалар кітапханасында жиі-жиі үлкен іс-шаралар өтіп отырады. Қазір міне кітап апталығы өтіп жатыр. Олардың қызығушылығына өзің де білімді болу керек, жан-жақты болуың керек. Әр балаға көңіл бөліп, олардың сұранысын қанағаттандыра білуің керек. Енді осы кітапхананың орналасу жағына келейік. Балалар кітап ордасының жеке өзінің ғимараты жоқ екені белгілі. Бұл кітап сүйер балаларға қиындық тудырмай ма? Бұл жер енді балалар, енді біз бірнеше жылдан бері балалар мен қала бойынша осы орта мектептерімен жұмыс істегендіктен
бұл орынды бәрін біледі, ыңғайлы, орталықта орналасқан, үшінші орта мектеп, алтыншы, бірінші, екінші, лай айтқанда барлық мектептер біздің жанымызда алыс емес. Балаларға ыңғайлы. Ал халықаралық балалар әдебиеті күні мерекесін өздеріңіз қалай атап өтесіздер? 10 күн бойы біз осы қала бойынша әр мектептермен жұмыс өткіземіз. Үлкен-үлкен шаралар өтеді. 5-ші күні, сәуірдің, яғни 5-ші күні бізде жоғарыда айтып өткендей Бердібек Соқпақбаевтың менің атым қожа фильмі бойынша үлкен қойылым қойылады. Әдеби кеш өтеді. Енді осы әр күннің өзінің тақырыбы бар. Сол тақырыпқа байланысты біз өз іс-шараларымызда жоспар бойынша өткізіп отырамыз. Шығармашылыққа ден қойып, қазірден қалам тербеген жас ақын жазушылардың әрі қарай дамуына өз тараптарыңыздан қандай жағдай жасайсыздар? Жуырда біз Еркін Әрсен, 19-ші орта мектептің 6-шы сынып оқушысы бенефис өтті. Ақмарал мен Сезімнің оқу жүлдегері өнер жағынан, би жағынан Қазақстан елінде өнерлерін көрсетіп, марапаттап жүрген екі қыздың өнер жолынан сол кездесу кеші өтті, бенефис өтті. Дарынды балалар бойынша бізде проект жұмыс істейді. Өлкеміздің дарынды балалары атты сол жоба бойынша біз жұмыс жүргіземіз. Бір кітаптарын өткізеді, міне, өздерің шығарған кітаптары болса, біз ол презентациясын өткіземіз. Біз бір кездесу кеш ұйымдастырамыз. Осы баланың несін шығарған кітабын, өнер жағынан болсын, оқу жағынан болсын, балаларды сол насихаттау. Басқа балалар білсін, көрсін, қандай мектепте қандай балалар бар. Солардың өнерлерін шығарған шығармалары болса, соларды насихаттау біздің жұмысымыз. Шынайы сұхбатыңызға рахмет, Зәуреш Мәжитқызы. Кітап сүйер оқырмандарыңыз бен балғындарды қуанышқа бөлейтін рухани қазыналарыңыз көп болсын. Бағдарламаны тізгіндеген мен Айгүл Мырзағалиқызы. Әр мезгілдің өз айтары бар. Бүгінге осы, келесі кездескенше аман, сау болыңыздар.